Bırak sonu oyundar dendi. Körgen şarsılar, istigende şarsılar, neşe türlü sıbıslar aytılat. Aktöbe'nin fanatısı mı? Yok, neyse, orda basın fanatım. Bırak. Oy, oy, oy! Қазір алаңға Ақтөбе жігіттері шықты. Ойын алдындағы жаттығу. Мен сіздерге қазір айтайын, енді футбол бұрыннан көретін болсаңыздар, менің артымдағы кісіні танисыздар. Қазір Ақтөбенің жаттықтырушы құрамында Денис Колодин. Естеріңізде ма, 2008 жылы ең қатты удар Ван дер Сарға «Добрый вечер, Колодин» деген. Мына кісі артымда тұр. Осы кісі 2008 жылғы Европа чемпионатының қола жүлдегері Ресей құрамында. Мықты ойнаған кезінде, өте мықты ойнаған. Қазір Ақтөбенің жаттықтырушы құрамында. Дәл менің артымда бүгінгі ойынның бастапқы құрамы Қазақтың Модричі, Ақтөбенің Модричі Рамазан Оразов. Ақтөбеге келіп, екінші дыханиясы ашылып жатқан Жерар Гоу. Барлығы осында. Шамко. Жігіттерге бұл ойынның қаншалықты маңызды екенін айтпасақ та түсінікті. Ақтөбеге екі ойын ұту керек болды. Ешкімнің результатына тәуелді болмайды. Өзі екі ойын ұтса, алты ұпай алса болды. Осы жылдың Қазақстан Премьер Лигасының чемпиондары. Дәл қазір Қазақстандағы ең танымал Инстаграмға, футболдағы ең танымал, ең белсенді оқырмандары хейт көп жазбайтын Инстаграм аккаунтқа видео түсіріліп жатыр. Есімің кім, брат? Жәрдем. Жәрдем? Жәрдем деген жігіт міне. Ақтөбенің Инстаграмына видео дайындайды. СММ. Қандай комментарий көп келеді, сообщение? Ақтөбеге қатысты. Ақтөбеге. Осы ойынға Ақтөбеден адамдар көп келе жатыр ғой, деймін. Иә, 150 адам келді. 150 адам келді. Енді Ақтөбе Қазақстанның футбол астанасы деуге болады, әбден болады. Ешқандай да қайрат Алматы емес, Астана емес. Ақтөбе ғой, оны жасыратын түк жоқ. Ақтөбе құсап атмосфераны, Ақтөбе құсап Инстаграмды, Ақтөбе құсап өз жанкүйерлерін, өз футболистерін ешкім қолдамайтын секілді. Бағана да бір мынандай сөз естідім. Ақтөбеге Қазақстан чемпионаты, Қазақстан Премьер Лигасы тар деген шын. Бұл жігіттер ақпараттық жағынан, болельщик жағынан, жанкүйерлер жағынан ешкім бұл кісілермен таласа алмайды. Әзірге Қазақстандағы ақпарат, СММ, жанкүйерлер, стадион, атмосфера жағынан Ақтөбе алда. Оны мойындау керек. Менің артымда Ордабасының жанкүйерлері. Бұл турдың орталық матчы болғандықтан ба, шайтқа да күтпедім. Осыншама жанкүйер жиналды деп, бірақ Шымкент, көп-көп рахмет. Футболға уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Қараңыздар, кәдімгідей халық жиналған. Бұл тек қана емес, менің артымда тағы да бар. Мына жерде Ордабасының фанаттары отыр. Барлығын қазір көрсетуге тырысамын. Шымкентте жанкүйерлер өте жақсы жиналған. Менің қасымда Ақтөбенің фанаты Әлібек. Әлібек, неше километр жүктер? Енді Ақтөбеден Шымкентке неше километр? 300, 400 білмеймін. Енді Ақтөбеден Шымкентке дейін. Не үшін келді, мәч? Енді бар болған, екі матч болып қалып тұрған. Екі матчта енді, екі матчқа енді бара қояйын дедім енді. Оралға да бардым, міне енді Ордабасыға да келіп тұрмын. Енді шешулі матчтардың бірісі осы ғой. Егер Ақтөбе чемпион болмай қалса, фанаттар үшін бұл қандай жағдай? Менің ойымша онда қатты трагедия болды. Енді әрине өкінесің, бәрі болады, бірақ ондай қатты трагедия болмайды. Ондай бір жағынан ондай задача болған жоқ. Чемпиондық деген задача болды. Әрине болған жоқ. Үштікке кіру дейтін задача болды. Үштікке кіруді орындады. Бірінші немесе екінші орынды уже гарантированно алдық. Енді әрине өкінеді, бірақ
біз бұрын чемпион болған жылдары оған жетпейтін, то есть болмаса, то есть бонус ретінде чемпионство, бонус ретінде деп айтсақ болады. 9 жыл бұрын болды, чемпиондық. Иә. Жаңа өзің де айттың, қандай ұқсастық бар сол жылмен? Ұқсастық енді ол жылда бізде Никитенко тренер болды. Ол кезде де енді Астана онша бастаған жоқ чемпионатты. Бізді матчтарды енді айтпайын, разгромно отырдық. 1-0, 1-0, 2-0 ойынды енді больше моральдық түрде шығардық. Енді солай эмоцияның арқасында шығардық. Бірақ сол жылда олай болды. Содан кейін оларда тренер ауысты. Есімде болса, Йон Андонович тренер келді. И Астананың ойыны енді күрделі түрде өзгерді. Ақтөбенің фанатысы ба? Жоқ, негізі Ордабасын фанатымын. Бірақ Оразов болуға осы ойынға қалып көруге келдім. Оразовты көру үшін ғана? Оразовтың ойынын көру үшін. Несімен таңғалдырды, несімен қызықтырды? Енді ойын стилі өте ерекше. Негізі оны жалғыз мен емес, көп адамдар көріп біліп жүр. Оны сізге де өзіңізге де таныс шығар ол ойыны. Еуропалық стилде ойнайтын ойыншы. Қазақстанның футболшыларының ішінен сондай талантты ойыншының шыққанына мен өте қуаныштым негізі. Біз енді сондай деңгейге жетіп жатырмыз. Бізде команданы көруге емес, ойыншы көруге келді. Ондай ойыншыларымыз көбейді ме? Әлбетте, қуаныштым сондай. Дәл осы Разибалкада Ақтөбе. Көріп тұрсаңыздар, қонақ бөлмесі міне. Жігіттердің ойын алдындағы настрой. Кіруге рұқсат жоқ. Казыр шығып балар. Денис Колодин. Денис, здравствуйте. Здравствуйте. Слышали, что вчера Павлюченко карьеру завершил? Да, уже давно вроде завершил. Да, ну вчера официально. Ну, молодец, поздравляем или наоборот, мог еще поиграть. Хотел спросить, после 2008 года, скажите, пожалуйста, какой топ-клуб реально интересовался? Да уже никакого, я с 2008 и закончил как раз футбольную карьеру. У нас жерден сезіліп тұр ғой, бұл матчтың қаншалықты Ақтөбеге маңызды екені. Бүгінгі ойын төрешілері. Сәтті. Ал, шықтық стадионға. Жанкүйерлер өте жақсы жиналған. Шымкент, жарайсыздар. Ал, турдың орталық ойыны, Ордабасы Ақтөбе. Ақтөбе үшін бүгінгі ойында тек қана жеңіс керек. Бүгінгі ойын Ордабасының осы маусымдағы соңғы өз алаңында ойнайтын ойыны болғандықтан, бүгінгі ойынға жанкүйерлердің барлығын тегін кіргізген. Менің ойымша өте жақсы бір флешмоб. Өте бір жақсы дәстүр. Ал, ойын басталуға барлығы дайын. Ордабасы Ақтөбе. Төрешінің ысқырығын күтеміз. Басталды. Ал, сәттілік екі командаға да ең бастысы жақсы әділ футбол болсын. Матчтың бірінші минуты. Атмосфера өте керемет. Сезіліп тұр. Орталық ойын екені. Ордабасының фанаттары жарайсыздар. Шай қана күтпедім, осыншама жанкүйер келеді, осындай бір атмосфера болады деп. Шымкенттің Қажымұқан стадионында бірінші реттім. Сол себепті ожидание реальность болып жатыр жақсы жағынан. Рахмет. Неге осы матчты түсірдім? Мен негізі Ақтөбенің де Ордабасының да жанкүйері емеспін. Бірақ соңғы ойындарды енді көрген шығарсыздар, естігенде шығарсыздар, неше түрлі сыбыстар айтылады. Ойын бере салып жатыр құрдан құр деп. Мен өз көзімен соны көрейінші деп келдім. Шынымен де сондай ма? Өйткені тобыл мен ойыннан кейін барлығыңыз көрдіңіздер, естідіңіздер, TikTok-та, Instagram-да қаптап кетті ғой. Кез келген футболист, кез келген бала ойнап бастаған кезде не армандайды? Бала болашақта Қазақстан Премьер Лигасында ойнасам дейді. Одан кейін ұлттық құрамада ары қарай Еуропада ойнасам дейді. Бірақ Қазақстан Премьер Лигасы Instagram, TikTok-ты айтқандай сатылған ойындар болатын болса, онда қиын. Онда біз қазір жаңа Қазақстан деп жатырмыз. Онда пайдасы жоқ. Футбол әділ болу керек, футбол эмоция болу керек.
сол эмоцияны өз көзүмөн көрүп деп Шымкентке келген жайыбыз бар. Балдак менен жүрүп жүрөм. Бирок футболга келдик. Футбол эмдейт, футбол жазат. Аскеран көрдүңүздөр мү? Ешкандай топ матчтан, ешкандай ұлттық құрама матчтан керемет. Керемет, керемет. Мен Шымкентте осылай жанкүйер, осылай балет етеді деп ойламадым, шын айтайын. Менің артымда 1000 шақырымды артқа тастап келген Ақтөбе фанаттары өздерінің ән ұрандарын шырқап жатыр. Енді осы жігіттерге қарап, осы қыздарға қарап қалай футболды жақсы көрмеуге болады? Тамаша мүмкіндік болды Рамазан Оразовта. Шайзада керемет сейф жасады. Есеп 1-0. Ордабасы жанкүйерлері алаңда шамдарын жақты. Тағы да айтам, бұны көру керек. Керемет, керемет гол соқты. Жерар гол. Дубль. Есеп 2-0. Бірақ Ордабасы бір нашар ойнап жатыр деп айтуға келмейді. Жақсы ойнап жатыр Ордабасы. Өзі мүмкіндіктерін салмады. Енді футболда білесіздер ғой. Не забиваешь ты, забивают саған. Сол үшін есеп 2-0. Бүгін таңатпай Джерри укол салып. Яғни біз доктор келген, доктор екеуміз бірге шығамыз. Сол кезде Джерри айтқан, Джерри, мен бүгін түс көрдім, 3-0 мен ұтамыз, сен 2 гол саласың. Сол жерде 3-0 білмеймін кім салған, бірақ біз ұтып жатырмыз деп. Сол кезде мен доктор оятып жіберді деймін ғой. Сол кезде докторға айқайлап отты, неге сен оятасың, мен тек 2 гол салғанмын дейді да. 3-0 да салуым керек қой деді. Мен айтамын, білмеймін 3-0, бірақ сен 2 гол салғансың деп. Бүгін Джерри 2 гол салып тұр, өте қуаныштымын шынымен де. Яғни түсім өңіме айналғанда өте қуаныштымын. Жәре жаңа келіп мені құшақтап отыр, сол үшін сен айттың ғой дейді. Патшашы түс көру керек. Қайратпен не болады? Қайратпен жақсылап бір ұйықтау керек. Сол кезде басқа айтып бір демалыс берсін деп сол кезде Жәреге айтарымын. Сол кезде бірінші тайм аяқталды. Есеп 2-0. Екінші тайм күтеміз. Жақсы, тамаша ойын болып жатыр. Атмосфера керемет. Шымкентте ауа райы жақсы. Қазақстан кубогында 2004-2005 жылға балалар арасында өткен жарыста Ордабасы командасы 2-нші орын алған күміс медальмен марапаттап жатыр. 2004-2005-тер алған. Бірінші орын кім алды? Ақсу. Бірақ 2-нші орында жаман емес. Давайте, Основада күтеміз. Основа жігіттер. Шымкентте орталық стадионда таза шымкентский вайб. Қазақша өлең. Қызыл Раушан күшті. Бүгін тағы да айтам, Шымкент өте таза, футболға сай бір күшті атмосфера жасап қойды. Жанкүйерлері енді кіру тегін болғандықтан шығар, бірақ менің ойымша ақылы болса да осыншама халық жиналатын еді.
Bağana osı pres-службанын айтуу боюнча Ақтөбенин Ақтөбеден келген жанкүйерлердин жартысы полиция кызматкерлерине салып калган. Энди билесиздер го, кызууганды. Энди экинчи таймга келип жатыр, азыр баннерлерин тартат. Азыр тагы да барып түрөмүз жандарына. Ақтөбе фанаттары экинчи таймга энди жиналды. Шымкентте орталык стадионда тагы да бир куантатын нерсе, стадиондагы диктор барлыгын казак тилде кабарлайт. Осы нерсе катты куантат. Ақтөбе қақпасына пенальти қойылды. Ал қазір көреміз. Есеп 2-0 болып қалады, әлде 2-1. Ордабасы есепті қысқартады. Чемпиондыққа жеткізбеуге барына тырысады. Жаңа ғана Ордабасыда есепті теңестіріп кетуге керемет мүмкіндік болды. Стас Покатилов тамаша сейв жасады. Өте керемет ойын, достар. Мына ойынға келгеніме, балдақпен келгеніме ешқандай өкініш жоқ. Жаңа ғана есепті 3-1 қылды, бірақ төреші офсайд деді, қазір бардан көреді. Тамаша ойын. Қақпасына салынған, бірақ судья барға барды да Ақтөбе қақпасына пенальти қойды. Қазір екінші пенальти көреміз. Егер де Ордабасы салса, есеп 2-2 болады. Қазір көреміз не болады. Бір матчта екінші таймда қатарынан екі пенальти. Ал көрейік. Керемет эмоция. Осы үшін біз спорт жақсы көреміз, осы үшін футбол жақсы көреміз. Дәл қазір Қазақстаннан футбол чемпионатын кесесін көріп отырсыздар, Премьер-лига.
Ақтөбе мен Астана чемпиондыққа талас келе жатыр. Егер осылай қала беретін болса, тең аяқталса, ол әрине Астана үшін жақсы. Өйткені Астана ертең ойынын Қызылжарға қарсы ойнайды, одан кейін соңғы турда Шахтерға қарсы сырт алаңда ойнайды, екі ойында сырт алаңда. Ал Ақтөбеге чемпион болу үшін бүгінгі ойын ұту керек, міндетті түрде. Ал соңғы турда өз алаңында Қайратты қабылдайды. Қайрат пен Ақтөбенің арасында бір бұрыннан бері келе жатқан бір жақсы футбол эмоциясына толы бір жақсы ойындар болады әрдайым. Көптеген ойыншылар бар, көптеген ойыншылар өзінің бұрынғы командаларына қарсы ойнайды. Джерар Гоу, Рамазан Оразов деген секілді көптеген Қайраттың академиясынан шыққан ойыншылар бар Ақтөбе құрамында. Сол үшін енді соңғы ойын бірақ Ақтөбе өз алаңында ойнайды. Бірақ бүгін осы жерде Ақтөбеге жеңіс керек. Ал Ордабасыға турнирлік кестеде ешқандай бір үміт жоқ. Үшінші орынға, бірінші, екінші орынға. Бірақ білмеймін, бүгін енді өте керемет ойнап жатыр Ордабасы. Ордабасы да жаңа ғана штанга болды угловойдан кейін. Ордабасы енді бүгін бар ғой, өте жанын бері ойнап жатыр енді. Бұлай ойнамаған жай Ордабасы осы уақытқа дейін. Егер әр ойында Ордабасы осылай ойнағанда чемпиондыққа Ақтөбе мен Астана емес, Ордабасы ешкіммен таласпай жалғыз чемпион болатын. Бүгінгі ойындар енді күшті Ордабасы. Мына жерде Ақтөбенің жанкүйерлері мынандай баннер алып келген. Есеп 2-2. Бұл есеп Ордабасыны да Ақтөбені де қанағаттандырмайды. Бұл есеп тек қана Астанаға жағады. Тең болса. Мен неге осы видеоны түсірді деген сұрақ болатын болса, мен сіздерге айтайын. Мысалға, сіз қазір Астана қаласына барып, Астана қаласының жанкүйерлерімен, жалпы қала тұрғындарынан сұрайтын болсаңыздар, футбол жайлы ешкім ештеңе білмейді. Бәлкім бұл чемпиондық Астананың ойыншыларының өздеріне де керек емес. Бұл чемпиондық Астананың әкімдігіне, басшыларына, сол кісілеріне керек болуы мүмкін. Енді жаңа Қазақстан деп жатырмыз ғой. Барлығы әділ, барлығы таза болғанын қалаймыз ғой. Ақтөбеге бір жаның ашиды, ішің ашиды, бұл жігіттерді қолдағым келеді. Неге? Өйткені бұл жігіттерде футболды жан тәнімен сүйеді. Бүткіл қала футболмен өмір сүреді. Ал қаладан дәл осылай бұл матчқа қатысы жоқ Ордабасыға. Өйткені мен тағы айтам, динамика барысында екі пенальтиді көрген жоқпын. Бірақ осылай тартып ала салуға болмайды. Және де тағы да айтам, көптеген жас футболшылар осындай матч көреді. Ертең болашақта футболшы болғысы келетін болса, дәл осындай футболды көріп, бәлкім мұғалім, бәлкім дәрігер бола салу дұрыс шығар деп ойлап қалмасын. Футбол таза болу керек қой. Эмоция. Барлығы шынайы. Болды. Ойын аяқталды. Есеп 2-2. Сейчас она не сможет. Енді эмоцияны өздеріңіз көріп тұрсыздар ғой. Енді камерадан көрдіңіздер ма? Кенестің көзіндегі жас.
көргеніме қуанам. Орда базы жанкүйерлері, сіздерге рахмет келгендеріңізге. Ойынды көрдіңіздер, пікірлеріңізді комментарияға жазып кетіңіздер. Сіздер сенесіздер ма? Қызылжар Астанадан ұпай ала алады деп. Сіздер сенесіздер ма? Шахтер ұпай ала алады деп. Енді әлі үміт бар. Соңына дейін жігіттер ойнайды. Ақтөбенің жігіттер чемпиондық үшін таласады. Енді көреміз. Барлығын ойын көрсетеді. Доп домалақ. Бірақ енді шын айтқанда обал 2-0 ұтып тұрып ойынды 2-2 мен аяқтау. Видеоның соңын аэропорттан жазып тұрмын. Мен осы аэропортқа алып келген таксист матчта болған екен. Сол ағаның сөзімен аяқтағым келіп тұр. Мен Ордабасының жанкүйері болсам да, бірақ бүгін жеңіске лайықты, чемпиондыққа лайықты Ақтөбе болды. Ақтөбенің жігіттеріне обал деді. Оны менің сөзім емес, бұл Ордабасының фанаттарының сөзі. Бір Астананы чемпион қыламыз деп, бір 11 ойыншыны чемпион қыламыз деп, чемпиондықты бір қаладан тартып алған. Енді ол қиын. Қаншалықты төрешілердің әділ болған комментарияға күтем. Өйткені енді бір ойында, екінші таймда қатарынан 2 пенальти қою деген 8 минуттың ішінде. Және де 3-ші голды Жерар гол соқты ғой. Сол кезде офсайд көруге барып, басқа қақпаға офсайд көруге барып, қарсылас командаға Ақтөбеге пенальти қойған енді болмады. Неше түрлі әңгімелер жүріп жатыр ғой. Қазір бірінші таймнан кейін төрешілерге хабарласты. Енді барлығы түсінуге болады. Бірақ енді оның барлығы соңында осындай кесірі футболшыларға, футбол жанкүйерлеріне бір үлкен футбол сүйетін қалаға тиеді. Сіздермен бірге болған Бөке YouTube арнасы. Видеоны көргендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Жанкүйер болыңыздар.